Hello everyone, Excel grade 7, page 13. 7-ші сыныпқа арналған Excel кітабының 13-ші бетін өтетін боламыз. Бұл жерде сіздерге мәтін берілген skateboarding and martial arts. Skateboarding және жекпе-жек өнері туралы. Сол мәтінге байланысты жаттығуларды орындаймыз. Астындағы exercise 1. Look at the phrases below. How do you think they are related to the text? Төмендегі мына тіркестерге қара. Олардың мәтінге қандай қатысы бар деп ойлайсың? Алдымен мына тіркестерді оқиық және аударайық. Healthy lifestyle, салауатты өмір сүру салты. Improve physical fitness, дене шынықтыру. Improve concentration, концентрацияны арттыру. Stay fit, формада болу. Improve strength and balance, күш пен тепе-теңдікті арттыру. Improve self-esteem, өзіңді бағалауды арттыру. Teach discipline and respect for others, тәртіпке үйрету және басқаларға деген құрмет көрсету. Енді осы тіркестердің мәтінге қалай қатысы бар деген сұраққа жауап берейік. Былай жазсаңыздар болады. Phrases refer to physical and mental activities such as keeping fit and increasing concentration. They are associated with the text because they talk about the benefits of sports. These benefits aren't only physical but also beneficial to the mind. Exercise 2. Read the statements and mark them as true, false, or doesn't say. Екінші жаттығу. Сөйлемдерді оқып, оларды шындық, жалған немесе айтылмаған деп белгілеу керек. 1. Skateboarding is a great form of exercise. That's true. Рас. 2. Skateboarding is getting more and more popular with teenagers. That's true. Ол рас. 3. There are no special places for skateboarders in Almaty. That's false. Жалған. 4. Martial arts can make young people more confident. That's true. Раз. 5. There are competitions for young martial arts fans. Doesn't say. Айтылмаған. Exercise 3. Use the words in the check these words box to make sentences about the hobbies in the text. Үшінші жаттығу. Мұнда сіздерге check these words деген бағанда сөздер берілген, жаңа сөздер, соларды қазір аударатын боламыз, әуелі оқып. Одан кейін сол сөздермен сөйлемдер құрау керек болады. Combine, біріктіру. Thrills, толқу немесе ерекше әсер. Healthy lifestyle, салауатты өмір салты. Latest, соңғы немесе ең жаңа. Street fashion, көше сәні. Physical fitness, дене шынықтыру деңгейі. Martial arts, жекпе-жек өнері. Have in common, ортақ қасиеттері бар. Pastime, ермек деп аударылады. Balance, тепе-теңдік. Discipline, дисциплина немесе тәртіп. Respect, құрметтеу немесе құрмет. Workout, жаттығу деп аударылады. Осы берілген сөздермен сөйлем құрайтын боламыз. Skateboarding and martial arts have in common that they are exciting hobbies for teenagers. Skateboarding пен жекпе-жек өнерінің ортақ қасиеті бар. Олар жасөспірімдер үшін қызықты әуестік немесе қызықты ермек деп аударсақ та болады. Both activities can combine fun and physical exercise. Екі іс-әрекетте көңілді және дене шынықтыруды біріктіре алады. 3. Skateboarding gives young people real thrills when they try new tricks. Skateboarding жасөспірімдерге жаңа трюктер жасағанда ерекше толқу сыйлайды. 4. Practicing martial arts also brings thrills during competition. Жекпе-жекпен айналысуда жарыстарда толқу әкеледі. Many teenagers choose these sports as part of healthy lifestyle. Көптеген жасөспірімдер бұл спорт түрлерін салауатты өмір салтының бір бөлігі ретінде таңдайды. The latest skateboards are lighter and easier to use for tricks.
Соңғы үлгідегі скейтбордтар жеңіл әрі трюктер жасауға ыңғайлы. Teenagers often wear street fashion when they go skateboarding in the park. Жасөспірімдер саябақта скейтбордингпен айналысқанда көбіне көше сәнін киеді. For many teenagers, skateboarding is more than a sport. It's a favorite pastime. Көптеген жасөспірімдер үшін скейтбординг бұл спорттан да артық. Ол сүйікті ермек. Martial arts require balance in both body and mind. Жекпе-жек өнері дене мен ойдың тепе-теңдігін талап етеді. Skateboarding teaches discipline because practice is needed every day. Скейтбординг тәртіпті үйретеді, себебі күн сайын жаттығу керек. A good workout at the gym helps skaters and fighters get stronger. Жақсы спортзалдағы жаттығу скейтерлер мен спортшылардың күшеюіне немесе шынығуына көмектеседі. Exercise 4. What other hobbies do teenagers do in your country? Write a short text about one. Төртінші жаттығу. Сенің мемлекетіңде жасөспірімдер қандай хобби түрімен айналысады? Сол туралы қысқаша мәтін жазу керек. Ол не себепті оны таңдайды? Оның несі қызық деген сияқты сұрақтарға жауап беретін боламыз. Біз қазір сіздермен әсіресе біздің елімізде соңғы уақыттары танымал болып жатқан жасөспірімдердің арасында кең таралған атқа міну туралы жазатын боламыз. One popular hobby among teenagers in Kazakhstan is horse riding. Horses are an important part of Kazakh culture and history, so many young people enjoy learning to ride. Teenagers usually go to special riding clubs or to the countryside where there is plenty of open space. Horse riding is fun because it gives a feeling of freedom and connection with nature. It also helps teenagers stay active and healthy. An interesting fact is that some teenagers even learn traditional games on horseback, such as kokbar, which makes the hobby even more exciting.